Эй, бәріңе сәлем, сендермен бірге Асеке, достар. Және бүгінгі видеода мен АК мен МК-ға скин қалай тегін алуға болатынын көрсетемін. Ал ендеше видеомызға кеттік. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. АК мен МК-ға тегін скин алу үшін бізге зомби режим көмек береді. Достигнуть дневной лимит карточек удачи. Бізде осындай режимде карточка береді, медаль зомби деген. Соларды жинап, біз қазір көрсетемін. Міне, расходникқа кіреміз. Міне, медаль зомби 13. Обменді басамыз. Бізге, міне, автоматқа екі скин. МК душа звезды, 50 жинасақ, тегін алуға болады навсегдаға. Ал АК глаз смерти, скорострельность екеу. Екі скорострельность. Міне, өте керемет скиндер, топовый. Мына МК-ға да скин. Бұл режим күнделікті үш карточкадан береді. Сондықтан біз медаль зомби түсіп қалуы мүмкін. Осылай жинап, тегін скин алуға болады. Тек қана бұндай скин емес, мынандай набор чумной докторды алуға болады. Басқа да алмазный купондар, мына питомецке тамақтар алуға болады. Осындай сендерге осындай видеолар ұнаса, лайк басамыз, каналға тіркелеміз, комментке жазамыз тағы қандай видео қалайсыңдар. Мына скин маған қатты ұнайды, мен осыған жинап жүрмін. АК глаз смертиға смело лайк басамыз осылай тегін заттарға. Иә, достар, бүгінгі видеода мен сендерге скиндер көрсеттім. Өткен видеолар көргің келсе, каналыма өткен видеода мен наборлар көрсеткен болатын. Сендермен бірге болған Асеке. Каналға тіркелеміз, лайк басамыз. Қош, сау болыңдар.